Сәлем достар. Хай. Оңай және тез үйренетін ағылшын каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ағылшын грамматикасының оның ішінде present simple осы шақты қарастырамыз. Жақсы нәтижеге жету үшін сабақты мұқият соңына дейін тыңдап, сөйлемдерді бірге қайталап, үй жұмысын жасап отырамыз. Ал енді сабақты бастайық. Ағылшын тілінде осы шақта бүгін present simple'ды қарастырамыз. Present simple жалпы қай кезде қолданады? Present simple'да қалай сөйлемдерді жасаймыз? Соны қарастырайық. Жалпы present simple бұл күнделікті, күн сайын, ай сайын, жыл сайын, апта сайын қайталанатын іс-әрекеттерді білдіреді. Сол кезде present simple'ды қолданамыз. Мысалы, eat, тамақ ішу, күнделікті тамақ ішу іс-әрекеті. Wash the dishes, яғни тамақ ішкен сайын біз не істейміз? Ыдыс жуамыз. Күн сайын, таңертең, түсте, кешке міндетті түрде қайталанады. Talk every day, яғни туыстарымызбен күнде сөйлесеміз. Go to school, апта сайын, жыл сайын мектепке барамыз. Go to work, жұмысқа барамыз. Таңертең, күн кешке. Study, оқимыз. Write, жазамыз. Күнделікті. Яғни осы present simple осы шақты жасау үшін күнделікті қайталанатын іс-әрекетті айтады екенбіз. Ол қалай жасалынады? Мына формуланы есте сақтайық. Subject plus verb, бастауыш пен етістіктің қосындысы арқылы. Оны келесі мысалдармен көрсетіп өтейін. Яғни subject plus verb, бастауыш пен етістіктің қосындысы. Бұл жерде бастауышымыз I study етістік болып тұр. I study every day. Мен күнде сабақ оқимын. You write a letter every year. Сен жылда хат жазасың. He, she comes every week. Бұл жерде come деген етістікке еш жалғауы қосылып тұрғанын байқап тұрсыздар. Міндетті түрде осы шақта, жеке формада, үшінші жақта кез келген етістікті қолданған кезде еш жалғауын қосуды ұмытпаңыздар. We work every week. Біз апта сайын жұмыс істейміз. You work on Friday. Сендер жұма сайын жұмыс жасайсыңдар. They read in the evening. Яғни қазіргі мынау айтып шыққан study, write, come, work, read барлық етістіктер бізде күнделікті қайталанатын іс-әрекеттерімізді білдіріп отыр. Ал енді кез келген жай сөйлемнің сұраулы сөйлемін жасауымыз қажет. Ол мұны жерде берілген to do деген, жасау деген етістік арқылы, яғни көмекші етістігіміз auxiliary verb to do арқылы кез келген сөйлемнің осы шақта сұраулы формасын жасай алады екенбіз. Ендеше мысалға қарайық. Auxiliary verb plus subject plus verb, яғни көмекші етістіктің орны бастауыштың алдында. Екінші орында бастауыш, үшінші орында етістік екен. Do I study every day? Мен күнде сабақ оқимын ба? Do бастауыштың алдында тұр. Do you write a letter every year? Жыл сайын сіз хат жазасыз ба? Does she or does he come every week? Сұраулы сөйлемде байқасаңыздар, come деген бастапқы етістікте еш жалғауы жоқ. Біз оны алып, сұрақ көмекші етістік to do-ға қосып, does деген толық бір көмекші етістік құрастырдық. Сондықтан he, she болған сәтте, осы шақта present simple болған кезде does деген көмекші етістікті қолданамыз. Do we work every week? Біз апта сайын жұмыс жасаймыз ба? Do you work on Friday? Сіз жұма сайын жұмыс жасайсыз ба? Do they read in the evening? Сіз кешке оқисыз ба? Яғни do бұл жерде барлық бастауыштардың алдында тұр. Солай сөйлемнің сұраулы формасы жасалынып тұр. Ал енді сұраулы сөйлемнен кейін сөйлемдердің болымсыз формасын беруіміз керек. Ол үшін бізге көмекке not деген бөлшек қосылады. Do деген жаңағы көмекші етістігімізге not деген бөлшекті қолдана отырып, do not яғни қысқаша don't деп болымсыз формаларды жасаймыз. Мысалы, subject plus auxiliary verb plus verb. Яғни бірінші орында бастауыш, екінші орында болымсыз формасы көмекші етістіктің don't, үшінші орында verb етістік тұрады. I don't study every day. Мен күнде сабақ оқымаймын. You don't write a letter every year. Сіз жылда хат жазбайсыз. Ал енді үшінші жаққа көңіл бөліңіздер. Doesn't бастауыштан кейін тұр. He, she doesn't come every week. Яғни көмекші етістікке s қосылады да, бастапқы етістік come бұл s деген жалғаусыз қолданылып тұр, е? We don't work every week. Біз апта сайын жұмыс жасамаймыз. You don't work on Friday. Сіз жұма сайын жұмыс жасамайсыз.
They don't read in the evening. Олар кешке оқымайды. Осылайша, present simple'да болымсыз форма жасалынады. Ал енді мына формуланы мықтап еске сақтап алайық. Subject plus verb жай сөйлем жасау үшін auxiliary verb plus subject plus verb, яғни көмекші етістік бастапқы етістік сұраулы сөйлемде, subject plus auxiliary verb plus verb, яғни бастауыш, көмекші етістік және бастапқы етістік бұл болымсыз сөйлемде. Әрқайсының өзінің рет-ретімен қолдана білсек, онда біз оңай және тез сөйлемдер құрастыра аламыз. Сонымен, жай сөйлем, сұраулы сөйлем, болымсыз сөйлем, үш формада сөйлемдер құрастырдық. Ал енді мына мысалдарға көңіл бөліңіздер. Subject plus verb, яғни бұл жай сөйлемде қолданылатын формула. I study every day, мен күнде сабақ оқимын. I work here, мен осында жұмыс жасаймын. She plays with my friends every week, ол менің достарымен апта сайын ойнайды. Байқасаңыздар, she plays, яғни үшінші жақтағы бастапқы етістік playға жалғауы қосылып тұр. You help everyone, сіз бәріне көмектесесіз. They dance very well, олар жақсы билейді. He eats an ice cream, ол балмұздақ жейді. Үшінші жақ he етістікке не қосылып тұр? Жалғауы. We learn English words every year, біз жылда ағылшын сөздерді жаттаймыз. You write new words every Sunday, әр жексенбі сайын сіздер жаңа сөздер жазасыздар. They read books, олар кітап оқиды. We sleep every night, біз күнде кешкісін ұйықтаймыз. Ал енді үйге тапсырма сіздерге осы берілген жай сөйлемдерді сұраулы сөйлемге және болымсыз сөйлемдерге айналдыруларыңызды сұраймын. Оны келесі сабақта тексереміз. Қош сау болыңыздар, сәттілік тілеймін.